Жемқорлық қоғам дерті, ал онымен күресу үшін әрбір адам өз үлесін қосу керек. Ал мұнда шымкенттік жас суретшілер жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мақсатында өз туындыларын бейнелеп жатыр. Қырмызы Абдухалық жемқорлыққа қарсы жас суретшілер байқауында өз туындысына бүгінгі күндегі ең өзекті тақырыпты арқау еткен. Оның айтуынша қазір әлеуметтік желілерде қайырымдылық жинайтын ұйымдар көп, бірақ олардың басым бөлігі пиар жасап, жинақты мұқтажға толық жеткізбейді, немесе тіптен бермейді дейді. Және қылқалам шебері осындай құйтырқылықтарды әшкерелейтін видеолар шықса, олар бұғатталып көпшілікке көрсетілмейтінін айтады. Осыған орай автор өз суретімен адамдарды қайырымдылық жасауды арандап қалмай, мұқият болуға шақырады. Собирают сборы в интернете. Қазір қайырымдылық жинақтарының көбі көз бояушылық, жиналған ақша тиісті орындарға жеткізілмейді. Ал нағыз мұқтаждар қиналады. Бұл мен үшін өте өкінішті. Бүгінгі байқаудағы өз суретімен осы өзекті мәселені жеткізгім келді. Шығармашыл жас буынның жемқорлыққа қарсы арда түсінігін қалыптастыруға бағытталған байқауға 13 мекемеден 127 жас суретші қатысты. Сурет шеберлеріне тақырыпқа байланысты туынды тудыруға 90 минут берілген. Нәтижесінде екі санатқа топтасып сайысқан қатысушыларға орын бойынша жүлделер үлестіріледі. Жалпы жүлде қоры 450 мың теңгені құрайды. Сонымен қатар арнайы дипломдармен де марапат қарастырылған. Бұның басты мақсаты бұл жас буынымыздың сыбайлас жемқорлық мәселелеріне назар аудару. Олардың шығармашылық, этикаларын, шығармашылық, барлық нысаналы топтардың қолдауын көрсету. Бұл кезде мына екі топқа бөлдік сурет байқауын. Бұл 14-16 жасқа дейін, 17-21 жасқа дейін. Бұл байқауға қалалық Әбілхан Қастеев колледжінен 50-ден аса қатысушы келіп отыр. Студенттер жетекшісі тақырыптың өткір болғаны біз үшін қалыпты дейді, себебі оқу орнында жас суретшілер түрліше тақырыптарға бойлайды екен. Алайда сабақтың жөні бөлек, байқаудың жөні бір бөлек деген жетекші мұнда балалардың іштей өз деңгейлерін аңғарып, шыңдалатынын айтады. Студенттерге беретіні осы сабақта жүргенде, сабақта салып жатқан жұмыстар, суреттер ол кішкене бір бөлек колледж қабырғасында. Ал енді сыртқа шығып, жан жақты басқа да колледждің басқа да мектептің студенттерімен араласа салғаннан кейін олар өздерінің іштей деңгейін өздері бақылайды. Қаншалықты сенімі артады. Айта кетейік, бұл байқауда үздік деп танылған суреттер алдағы уақытта жемқорлық акциялар аясында көрмеге қойылуы мүмкін. Әділет Әнуар, Ильдар Жунысханов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.